ол жерде көбінесе жаңағы ұлт болмысына байланысты айтылды ғой. Ұлт болмысы деген 11-ші тарауы. Жолдаудың 11-ші бөлімі, қазір мәтін бойынша қарасақ. Сонда жаңағы көпші біздің ұлттың жаңа заманға бейімделуін айтып отыр ол жерде. Жаңағы сол зиялылар осыған мүдделі болу керек дегенді айтады. Зиялылар сол ұлттың сапасын арттыруға, соған локомотив, яғни көшбасшы болу керек зиялылар. Соған атсалысу керек дегенді айтып өтеді. Және ол жерде біздің Ахмет Байтұрсынұлының сөзін келтіреді. Білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіп керек деген сияқты сөз бар ғой. Соны мысалы келтіре отырып айтады. Осының бәрі, осы керектердің бәрі орындалған кезде біздің ұлтымыз жаңа мықты болады деген ахаң сөз бар. Соны мысалы келтіре отырып айтады. Президенттің аузынан айтылған сөз. Яғни деген сөз бұл жерде жаман әдеттер бойымыздағы абай айтқан, абайдың сынаған әдеттерін жаңағы жақсының көзін бояйды дейді ғой абай. Сол айтқанда мақтаншақтық, жаңағы бой күйездік, біздің бойымыздағы жаңағы жалқаулық, ысырапшылдық, тағы да енді толып жатқан біздің жаңағы бойымыздағы, ұлттың бойындағы бір осындай кемшіліктер бар. 19-ші ғасырда абай сынады, бірақ әлі күнге шейін сол мәселе өзекті болып келе жатыр. Көбінесе жаңағы еңбек етпей, жұмыс істемей, дайын нәрсеге құмар болған адамдар бар ортамызда. Маған неге үкімет көмектеспейді, неге маған үкімет үй сап бермейді, неге маған үкімет қосымша көмек ақша бермейді, мен жұмыссызбын, жұмыс жоқ деп жүрген адамдар бар. Енді шындығын айтқан кезде мына заман, қазіргі заман көп нәрседе біздің адамдардың өмір сүруге бейімделуін талап етеді. Себебі бұл нарықтық заман. Көбінесе біздің адамдардың санасында баяғы кеңес үкіметінің кезіндегі үкімет асырайды деген саналы халық болған. Олай емес, әрине бар, мәселе бар, жұмыссыздық та бар, жұмыс табу проблемасы да бар, бірақ негізінде шындап істеймін деген ниеттенген адамға жұмыс бар. Иә, сондықтан жаңағы осы мәселелер, мақтаншақтық деген жаңағы бір нәрсені мақтанамыз, бірақ оның ар жағында ешқандай нәтиже жоқ. Ысырапшылдық мысалы, осы тойға да қазір той жасауға да мораторий жасайық деп айтып жатыр ғой, бірақ оған қазақтың той тоқтамайды, бірақ той бола берсін әрине, қуаныш жасау, бірақ ысырап жасамау керек. Жаңағы керемет шашып тойға, осы артық шашып елдің бәрі бір отбасының қарны ашып отыр, жеуге тамағы жоқ, екінші біреулер жаңағы аста төк қасында той жасап жатады. Осының барлығына тыйым салайық деген сияқты осындай жақсы жолдауда идеялар айтылған. Мен оны қолдаймын. Біздің бойымыздағы көп жаман қасиеттерді жою керек. Бір ғана мысал айтайыншы. Осы Астана қаласындағы демалатын, Нұр Сұлтан қаласындағы демалатын орындарға барсаңыз, өзеннің жағалары мысалы қазір барсаңыз, қоқыс, тола қоқыс, адамдар қоқыс жинамайды сондағы. Бұл Қазақстан бір әдептілік қой енді, әділеттілік, әдептілік. Яғни бұл жауапкершілік. Қазақстан менің мемлекетім, менің үйім деген сияқты. Мысалы әркім өз үйіне жауапкершілік бар ғой, үйін шашқысы келмейді, үйіне қоқыс жатқан қаламайды. Сол сияқты біздің үлкен үйіміз ғой мемлекет деген. Біз Қазақтың үйі, бұл Қазақ халқының үйі. Соның жаңағы таза болғаны, табиғатының таза болғаны, табиғаттың жаңағы жасыл желектің көп болғаны бәрі өзімізге пайдалы ғой енді. Әдемі болғаны, иә, ауаға. Сол өзінің туған еліне, туған жеріне махаббатпен қарау мәселесі кішкене кемшін. Осы енді мысалы Европа елдерінде бар. Көшеге қоқыс тастамайды мысалы. Балаларым Европада тұратын қазақтар тастамайды дейді, біздің балаларымыз көшеге қоқыс тастамайды. Бізде қазір бір жаудың үйі сияқты, жаудың мемлекеті сияқты. Соны шашып кетуге, сол барған жерін жинамай кетуге сондай біз яғни былай айтқан кезде осы жағынан келген кезде жауапкершілікті сезінбейміз. Өзіміздің еліміз деген сияқты оған білмеймін немқұрайды қараймыз. Осыны қою керек деп ойлаймын. Жауапкершілік деген дүние адам тағдырын өзгертеді. Яғни біз жауапкершіліктің бәленбай сатысы бар ғой. Қызметтегі жауапкершілік мысалы. Қызметке жауапсыз адам келетін болса, ол қызмет күйрейді. Ол мекеме күйрейді мысалы. Өзінің ісіне жауапсыз болса. Айталық ұрпақ алдындағы жауапкершілік. Ұрпаққа жауапкершілік жоқ ата-аналар бар мысалы. Не болып жатыр қазір қарасаңыздар, иә? Айталық, баласын тастап кетіп жатыр, немесе баласы жаңағы жаман жолға түсіп кетіп жатыр. Жауапкершіліктен сол ғой, ол ұрпаққа жауапкершілік, болашаққа жауапкершілік, қызметке жауапкершілік, ол да болашаққа жауапкершілік. Істеген әр нәрсеңе, білімге жауапкершілік, денсаулыққа жауапкершілік, әркім өз денсаулығына жауапкер болу керек. Біреудің денсаулығы біреу үшін керек жоқ. Солай ғой, мысалы жаман әдеттен арылу керек. Бойымызда жаман қасиеттің бәрін тастау керек. Артын нәрселер, мысалы айталық, бір ғана нәрседен темекі шегу деген нәрсе бар. Темекі шегу ол ысырапшылдық бірінші. Артық ақша шығындайсыз күніне бір түтін үшін де. Екінші денсаулығыңыз құриды. Үшінші ортаға жаман әсер етесіз басқаларға.
4-ші ұрпаққа кері тәрбие бересіз. Көрдіңіз бе, қаншама осындай жаман әдеттен арылуымыз керек. Арақ ішу, темекі тарту, нашақорлық, басқа жалқаулық, мақтаншақтық, ысырапшылдық, толып жатқан жаңағы осы жаман қасиеттің бәрін арылған кезде толығарыламыз. Осыны бір 70-80%-ға жеткізе алатын болсақ, біз қазақ ұлты сапалы ұлтқа айналады. Жаңағы ұлттың сапасын жаңа заманға бейімдеу. Яғни неге біздің алғашқы қайраткерлер жапондардан, шведтерден, немістерден үлгі алайық деді 20-ші ғасырдың басында. Біздің айтылған әңгіменің өзі ол халықты олар біліп отыр. Олардың сапалы. Мысалы, кешегі коронавирус кезінде жапондар мысалы тез құтылып кетті. Неге? Себебі айтып отыр ғой, президенттің өзі айтыпты. Тоқаев мырза айтыпты жапондардың несін, осы сапасын. Өткенде маған жіберіп жатыр. WhatsApp'tan келді. Яғни не деген сөз, жапондар жаңа бес уақыт жуынады. Жаңа өте тәртіпті, уақытында барады, кешікпейді. Немістер де сондай. Қазір қарап отырсаңыз, бұлар не? Озып кетті, технологиядан озып кетті, басқа жағынан біздің алдымызға түсіп кетті. Біз де сондайға жетуіміз керек. Өзіміз сол үшін күресуіміз керек. Бойымызда жаман әдеттен айырылу керек, жақсы қасиетке ұмтылуымыз керек. Ол Абайдың өлеңінде тұр. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол деген. Иә, жаңа осы жерде менің айтайын деп отырмын, шынның бетін бойы дөңге жалған мақтанмен. Яғни президент те өз сөзін айтып кеткен. Иә, кешегі жолдауда айтылды. Яғни бұл не деген сөз? Бұл яғни біз көбінесе көз бояумен айналысамыз. Ойбай, бізде бәленбай завод бар деп айтамыз. Завод ашып жатырмыз, оның шындығының ар жағында нәтиже жоқ. Нәтиже болмаған онша заводтың не керек мысалы? Салып жатқан ол кәсіпкерлерге байланысты айтылған нәрсе. Немесе ойбай, бізде Қазақстанда жаңағы біз білімнен бәленбай орын алдық, немесе менің балам бәленбай жаңағы орында тұр дейміз, бірақ оның шындығында білім бар ма жоқ па? Нәтижесі қандай? Оны деген соған ажан мұнбейміз. Көрдіңіз бе? Яғни, өңкей жалған мақтан деген нәрсе, жалған ақпар беру, жалған мақтан, біз андаймыз. Мақтан дамын кедері келтіреді дейсіз. Мақтан болу үшін сол мақтанға дүниеге сай болу керек. Өзіңнің сапаң сай болу керек. Сол істеген, мысалы, бір нәрсенімен жасадым деп мақтанатын болсаң, сол істеген нәрсенің сол мақтануға сол сапасы сай болу керек. Немесе, жаңағы мен керемет бір оқу орнын бітірдім десең, сол оқу орнын бітірдім деп мақтанғанға білімің сәйкес болу керек. Сапа деген сол. Бәсекеге қабілеттілік деген сол. Яғни басқа әлемдегі алпауыт елдермен, мықты дамыған озық елдермен бәсекеге қабілетті болу үшін 30 елдің қатарына кіру деген нәрсе тек қана экономика емес. Біз адамды қателеседі. Ой, 30 елдің қатарына кіргеніміз қайда? Адамның сапасы не керек бірінші? Ақыл ойымыз, санамыз 30 елдің қатарына тұруымыз керек. Әлемдегі дамыған 30 ел. Яғни біздің ақыл ойымыз дамыған кезде онда мемлекеттің дамуы жеделдейді, өркендейді. Оны енді мен мысалы осы жолдауда айтылғанына осы мәселенің кәдімгідей мысалы қуанып қалды мен. Ол енді ары қаратай оның жүзеге асу мәселесі бар ғой, көрдіңіз бе? Жаңа шынның бетін бөледі деген сол. Бізде көбінесе науқаншылық мәселесі бар. Жолдауда осылай айтылды деп жаңа ұрандаймыз, бірақ осы нәтижесін шығаруға ұмтылмаймыз көбінесе. Көрдіңіз бе? Жолдауды талқылау деген кездің өзінде де осы нәтижесіне жұмыс істеуіміз керек. Яғни мен не істелінді, кім не істей алады, кімнің қолында істейді. Мен мысалы оқытушымын, мұғалім. Мен сапалы білім беруім керек балалар. Шәкірттерім сапалы оқытуым керек. Біреу айталық жаңағы кәсіпкер. Айталық бір заводтан бір дүние шығарады. Сол сапалы дүние шығаруға ұмтылу керек. Ол дүниесі шығарған жаңағы заты пайдалы, ол халыққа пайдалы. Және керек болса шетелге көрсететіндей дүние шығару керек. Сол кезде барып біз әлемдегі бәсекеге қабілетті елге айналамыз. Әйтпесе ол құрғана ойбай, біз жасап жатырмыз, ана жерден бір шығардық, балаларды оқытып жатырмыз деген әңгіменің бәрінің ар жағында білім болмаса, немесе сапа болмаса, оның барлығы жай бос әңгіме, бос айғай. Өзекті тақырып сол жолдауда айтылып тұрған себебі де сол. Яғни президенттің аузымен бұл негізі жолдауда басқа мәселелер айтылу керек, бірақ президенттің аузымен айтылып отыр, яғни өзекті болғаннан кейін. Мемлекеттің басшысы осы мәселеге мән беріп отыр. Адами құндылықтарымыз, жаңа заман, 21-ші ғасыр келді. 21-ші ғасырда мүлдем құндылықтар өзгеріп жатыр. Технология заманы қазір, техника заманы, озған заман. Сол кезде сол техникаға адамның ақыл ойы қалып қоймау керек қой, техникадан. Осыған байланысты дамып отыру керек. Сондықтан жаңа біз осы техникамен бірге біздің біліміміз де осы техникаға сауаттылығымыз да мықты болу керек. Осы мына пандемия кезі, осы індеттің таралу кезінде біз біршама жаңа осы техникаға сауаттандық. Қашықтан оқыту деген нәрсе. Көрдіңіз бе? Бұрынғы цифрлы Қазақстан деген әңгіме айтылатын, бірақ байқасақ көп кемшілік бар екен осы пандемия көрсетті. Неге? Себебі интернет жоқ екен ауылдарда, аудандардың орталықтарында интернет жоқ екен, компьютер жоқ екен, компьютерде адамдар тілін білмейді екен мысалы, қызмет істейтіндер. Соның бәрі қайтадан үйреніп жатыр, қайтадан оқып жатыр. Осының бәрі қаншама біз сауатымызды дамыттық, көрдіңіз бе? Не осы себеппен? Ал біз оған дейін бұл жасауымыз керек еді. Бірақ енді цифрлы Қазақстан деген осы кезде бұрын айтылғанмен ол ондай
электронды үкімет деген көп кемшіліктер шықты, мысалы үшін қайтадан соны дамытып жатыр, осыны қазір көрініп жатыр да. Яғни бір нәрсенің жаман нәрсенің де екінші жағы бар екен да. Пайдасы бар екен. Кезгенде екі жағы бар екен. Яғни бұл пандемия бізге үлкен жаңағы зиян, зұлмат деп жек көргенмен де екінші жағы шығып бізге үлкен пайдасын тигізді. Адам ретінде қарап отырсақ, біреудің кемшілігін тез көреміз, бірақ өз кемшілігімізді көрмейміз. Кім Абайдың кереметтігі сол ғой, жүрегіме үңілсең, ине дейін таз емес дейді. Өзінің кемшілігін көріп отыр ғой, Абай атамыз. Яғни біз жаңағы өзіміздің бойымызда кемшілік жұртты үйреткіміз келіп тұрады, бірақ өзіміздің бойымызда кемшілікті көрмей жатамыз. Бұл да біздің адами жаңағы бір кемшіліктеріміздің, өзіміздің. Яғни әркім өзімен күресу керек, өзін түзету керек. Өзіңмен күресу өлгенше деген, өзіңмен бастау керек жауапкершілікті. Екінші, білім алуға ұмтылу деген нәрсе бар. Ол анау пайғамбардың хадистерінде де бар. Білімді Қытайдан болсын ал деген сөз. Яғни пайдалы білім болса, ол қай жерден болсын алуға болады. Ол пайғамбар айтып тұрған жоқ, Қытайдан әрине біздің мұсылмандар ол заманда білім сұраған жоқ. Мысалы техника саласында Қытайдан үйренуге болады ғой. Қытайдың қазір озық техникадан қазір әлемдегі алпауыт елдердің қатарына қосылады. Техника жасау жағынан да, осы компьютер жасау, басқа технология жасау жағынан озып кетті қазір. Телефондардың мысалы шығу, біздің қазір барлық алатын техника біздің Қытайдан шығып отыр. Керек болса қазір пайдаланып жатқан Zoom деген біздің платформамыз бар, Қытайдың платформасы. Неге өзіміз Қазақстан соны істемеске? Неге өзіміз жасап сондай нәрсені неге сатпаймыз біз? Қытай бізге сатып жатыр. Біз сатып алып жатырмыз, оларға ақша төлеп жатырмыз да. Ал неге біздің осыны жүзеге асырмасқа? Көрдіңіз бе? Білімге ұмтылу. Мәдениетті болу. Мәдениетті болу жаңа мен айтып қойдым, қоқыс төгу деген мысалы. Керек болса қоқыс төгу, көшіп келе жатқан тартып келе жатқан темекісін көшеге лақтырмау, шайнап жатқан сағызын көшеге тастамау, қолында қағазын көшеге лақтырмау, қоқысқа осының бәрі енді былай элементарный ұсақ нәрсе. Ұсақ түйек нәрсе сияқты, бірақ осыдан басталады барлығы. Төменнен бастап біз жоғарыға тазалауымыз керек. Қазақ айтады, бұлақ басынан былғанады, жаңағы етегінен соңынан тазаланады. Башаны былғанғанмен. Сағасынан тазаланады. Немесе балық басынан шірейді, құйрығынан тазаланады деген сөз. Яғни ол бүгінгі нәрсені біз тазалау үшін төмен жақтан бастауымыз керек. Үлкен жетістікке жету үшін сол. Төменнен басталса бәрі. Яғни ұсақ нәрсенің бәріне мән беретін болсақ, онда біздің жетістігіміз көп болады. Енді мемлекетті де қоғамды да құрайтын адам. Мемлекеттің ең басты байлығы адам. Адам болмаса мемлекет болмайды. Ал енді сол адамдардың әрқайсысының жауапкершілігі артқан кезде, мысалы президент те өзі де сол қоғамның өкілі. Үкіметте отырған азаматтар бәрі қоғамның өкілі. Қарапайым халық та сол сияқты жауапты. Әркімнің өз ісіне жауапкершілігі, өзінің бойында қасиетіне жауапкершілігі осы артқан кезде мемлекеттің сапасы дамиды. Жапондар бекер айтып тұрған жоқ сол күнде, мысалы пандемия келді, олар күнде киімін бірін бірі ауыстырады, бес рет жуынады екен, жаңағы бірімен бірі көп сөйлеспейді, көбінесе жұмыс істейді деген сияқты бір қасиеттерін айтып жатыр ғой қазір. Жапондарды мысалға алып жатырмыз, оны неге бізге істемеске? Керек болса футбол болды мысалы. Мысалы осы ресейде чемпионат өтті. Сол кезде барлығы жаңағы басқа командалар, футбол командалар соңын шашып кетеді, жапондар өздерінің шешінген жаңағы не дейміз ғой, жаңағы киінетін жерлер. Сол жердің бәрін артынан жинап, тазалап, өзі жуып кетеді екен. Еден ішін тазалап кетеді, бәрі қоқысын бәрін жинап кетеді. Міне, халықтың, ұлттың сапасы қалай? Жауапкершілік та. Яғни ол біріншіден өздері таза болады, екіншіден басқаларға үлгі көрсетіп тұр, басқаларды таңданып тұрмыз ғой. Көріп. Енді осы деңгейге жетуге бізге не кедергі? Яғни өзіміздің бойымызда жаман қасиеттердің бәрін жойған кезде онда мемлекетіміз де мықты болады. Жастардың ішінде жақсысы бар, жаманы бар, ол айтуға болады. Жастардың ішінде де әртүрлілер бар. Бірақ енді бұл университетке келген студенттердің көбі мықты студенттер. Себебі олардың барлығы білімге ұмтылған, болашақты ойлайтын елдің. Сондықтан бұл жерде ондай жамандарды мен көп көремін, мен көп болғасының арасында болады ғой. Бірақ негізінен енді мүмкіндігінше балаларды мен жақсылыққа тәрбиелеуге тырысамын. Студенттердің алдына барған кезде міндетті түрде мен тәрбие жағын ұмытпаймын. Біліммен қатар тәрбие беру керек. Тәрбие болғанда мәдениет, ұлттық мәдениет, оған біздің әрине алдымызда эталон үлгілеріміз бар. Ол алдымызда шамшырағымыз Абай тұр. Абайдың әрбір сөзі бізге үлгі. Абайдың әрбір сөзінен нәтиже шығарсақ, біз керемет ұлт боламыз. Біздің алдымызда алаш қайраткерлері тұр. Кешегі жолдауда айтылып тұр, жаңағы Ахмет Байтұрсынұлының сөзін айтты ғой. Ахметтің, Әлиханның, Жүсіпбектің, Мағжанның, Міржақыптың, Халелдің, басқа толып жатқан біздің қайраткерлеріміздің сөздерін алыңызшы. Әрқайсысы бізге шамшырақ қой. Солардың бәріне қорытынды шығарсақ, онда біз шындығына келген кезде әлемдегі сол
Осыға қатар емес, керек болса озып кету болады. Ананың бәріне нәтиже шығатын болса, бірінші елге айналу болады. Сапа жағынан, ұлттың сапасы жағынан. Кешегі президенттің және ұлт сапасына, ұлттың болмысына байланысты айтып отырған сөзінің ар жағында осындай дүние бар. Яғни әрбір адам өзгеріп, әрбір адам сапалы болған кезде мемлекет мықты болады. Қоғам мықты болады. Қоғамды құрайтын адам, қоғам күшті болса мемлекет мықты болады. Көрдіңіз бе? Осы мәселені көтеріп отыр, енді осы нәтиже шығарайық. Иә. Мүмкіндігінше. Жастарға берер кеңесім, мен қазақ жастары бірінші осы мемлекетке деген жауапкершіліктері болса екен деймін. Қазақстан тәуелсіздік деген нәрсе бәріміз ортақ нәрсе. Ол біреудің жеке тәуелсіздігі емес, қазақ халқының тәуелсіздігі. Біріншіден деген сол, әрбір қазақтың жас осы жауапкершілік сезіну керек. Тәуелсіздіктен осыны айырып қалмаудың әр қайсымыз ойлауымыз керек. Тек қана президентке немесе үкіметке сырып қойып емес, олар неге жасамайды деп біз әр қайсымыз ойлауымыз керек. Бірінші, екінші, әрбір қазақтың жастары білімді болса екен деймін. Білімді, иманды болса екен деймін. Осы иманы мен білімі үш жасқан кезде ол жастар мықты болады. Көбінесе білімді қуатта иманды шетінде қалып. Иә, иманды қалып қой. Білімді себебі ана кімнің Әлихан Бөкейханның сөзі бар, ұлтқа қызмет ету мінезден. Білімнен емес, мінезден дейді. Дегенде не деген сөз? Жаңағы білімсіз болып тұрған жоқ. Бірақ ол айтып тұр ғой, жаңағы Иблис те білімді болған дейді. Ол жәннеттен қуылды ғой. Бүкіл нелердің ұстазы еді ғой. Періштелердің ұстазы еді ғой. Бірақ сол білімдімін деп тәкаппарланып қан үшін кетіп қалды. Яғни бұл жерде ажаны иман жоқ, иә, жаман жоға түсіп кетті. Білімді жаман нәрсеге пайдалануға болады. Атом бомбасын жасаған адам да ол білімді адам. Немесе жаңағы бір осы вирус тойлап тапқан адам да мына кеше білімді адам. Бірақ ол білімді жаман нәрсеге пайдаланып отыр. Білімді жақсы нәрсеге, ізгілікке пайдалану керек. Білім мен ізгілік қатар жүрген жерде ол адам жақсы нәтиже болады, ол адам мықты адам болады. Және ол сондай адам көбейген уақытта мемлекет қоғам мықты болады. Жаман әдеттерден. Иә, сондықтан жастарға мен жаман әдеттен арылып ізгілікке, ізгі білімге ұмтылуларын қалар едім. Кешегі Әл-Фарабидің айтқан ізгі қала тұрғындары деген трактатын оқып шықсын, сондағы адамдардың үлгі алса, онда біздің Қазақстан әлемдегі озық елдердің бірі болады деп санаймын.